Assalamu alaikum kazak elim. Menin atım Ыстыбаев Бакыт Толжуутулу. 1977 жылы 3 декабрде казыркы Түркістан облысы Мактар ауданы Жетісай қаласы Атамыра ауылында туулуп өскөмүн. Казыркы таңда Алматы қаласында Наурызбай ауданында Таусамалы ықшам ауданында турам. Және сол жерде Таусамалы базарында автомеханик болып, автосервисте сонда жұмыс істегенмін. Қаңтардың 5-ші күні сол сағат 2:30 шамасында сол акиматтың арт жағына барды ғой деймін шамасы. Мен толық қаланы білмеймін, бір іншектермен бірге барған негізінде. Елмен бірге болайық, елді жағы бүткіл ел көтерілді ғой. Қазақ барлығы енді жаңағы қымбатшылыққа қарсы, коррупцияға қарсы мынау Маңғыстауды Жаңаөзенді қолдау мақсатында мынау газ жаңағы 50 деп Маңғыстау неге шықты ғой. Тек қана бұл газдың мәселесі емес, бүткіл барлық нәрсе көтеріліп қымбатшылық елең алып кетті ғой. Жоғарыдағы жаңағы Назарбаевтың билігінің жаңағы бүткіл елді бар байлығын өздерінің несіне не қылды енді ол қайсыбірін айта береміз, бірақ енді елдің жаңағы несі үшін шықтық қой біз. Бір мақсатымыз бір қирату жою не мақсатпен шыққан жоқпыз, бұл бейбіт шеру деп жаңағы естідік те сонымен сол жаққа бардық. Барғаннан кейін бір топ қалың адам алғырап жылжып бара жатыр екен, солардың артынан жүріп отырып біраз жүргеннен кейін жаңағы бір топ солдатты адамдар ұрып соғып тесқаратып киіндіріп жаңағыдай сөйтіп неғып жатыр екен. Сонымен өз қазағымыздың балалары ғой, енді мыналарың дұрыс емес деп жаңағы қойыңдар деп едім. Ей шал кет, не үшін келдің деп жаңағыдай балағаттап жіберді біреу балалар. Енді оларға қарап бірдеме дейін десең өзің тұрып тастамақшы. Сосын соларды алға қарап жылжытып жатты, алға қарай жүргізіп арттарынан жүріп отырдым. Жаңағы оң жақта да бір здание, сол жақта бір сөйледе бір түтін шығып жатқандай болды. Мен оның акимат екенін, резидент жағы екенін оны кейін білдік қой, осы жақында бастап біліп жатырмыз ғой. Содан бір кезде жоғары жақтан атты, сонда бір солдат құлады, санынан тиіп оны адамдар алып артқарап алып кетіп қалды. Тұшынсын білмеймін кім атқан енді. Негізінде кейін естіген снайперлер атты деп естім. Енді ол жоғары жақта бір топ амандар тұрды, қара киім киген, қандай немен каскіменен тұрды ғой жоғарыда. Мен биікте тұрды енді, мен көргенім. Сөйтіп адамдардың бәрі артқа қарап жылжи бастады. Екі жігіт алға жүгіріп шығып кетті, сонымен жас жігіттер. Мен біреуінің маңдайын атып құлатты, ол сол жерде насмерт кетіп қалды, енді өліп кетті. Екіншісі аяғынан тиді де ол шыңғырып жатты. Сол адамдар артқа қарап жылжыды, сөйтіп жоғары жақтан жаңағы газ лақтырып неғып жатты, газ атып. Сонымен ана бала шыңғырып жатқаннан кейін соны тастап кетуге мен намысым жібермеді. Сонымен жоғары жақтағыларға айқайладым, атпаңдар, атпаңдар деп. Өз қазағымызды өзіміз қырып бітесін болыңдар ғой, атпаңдар деп алға қарап жылжып ана баланы барып құтқарайын дегенімде мені атып тастады аяғымнан. Содан сол жерде мен де шыңғырып жаттым айқайлап. Бірінші кезде есімді сыра жоғалтқан жоқпын бірден. Соны біраз неғып жаттым да бір кезде шоковый состояние, есімді жоғалтып қойдым. Әйтеуір бір есім жисам, бір жігіттер сүйреп кетіп бара жатыр екен, екі жігіт қолымнан, екі қолымнан былай сүйреп кетіп бара жатыр екен. Аяғым бүйтіп былай неғып бара жатыр екен. Содан бір кезде олар бір жерге қалдырды да кетті, бір жекке қалдырып бас жағын сәл көтерді деп. Жоғары жақтан жаңағы газ, шумовый граната тағы да атылып жатты әйтеуір. Бір кезде сәл басылғаннан кейін бір жігіттер келді де, мына жақта мына кісінің аяғы не жоқ, тірісіз ба деп, тірімін дедім. Сөйтіп келіңдер келіңдер деп көтеріп бері қарай алып кетті. 5-6 бала андай полицейский шитқа салып темір. Сонымен бір скорый тұр екен, сол скорыйға барып артынан алып барып еді. Іші толы адам екен, енді ол ішіне сыймады жаңағы. Сөйтіп сыймай сыймай алдын жағына барды да алдын ашты деді, алдын ашып алдына отырғызып жіберді мені.
Сонымен кейін білдім ғой, БСМП деген больница бар екен. Қазыбек би дедім, бір көшен бойында. Сол жерге алып барды, сөйтіп кіргізіп, экстерні мені сразу жүрді, операция жасады. Әйтеуір, әуел Аллай, әйтеуір сосын врачтар көмегіменен сол жерде бір-екі сағаттай болды деймін шамасы. Өйткені қатарынан үш операция жүріп жатты, операцияның ішінде. Местный наркоз салдык. Булай биринчи кезде билип жаттым. Кийин арасында бир не уктатпады энди булай не. Сосын палатага салып 5-тердин кездеринде маш палатага келип жаткызды. Сол врач кирде да ага операция жакшы чыкты деди. Бирок биринчи кирген кезде ага сүйөк шашылып калыпты. Мүмкүн аягыңыз кесермиз деди. Сонун мен айттым, әуел Алла, одан кийин өздериңизге тапшырдым дедим. Не болсо да көріңіздер дедім. Сонын ішінден спис салып, сонын не қылып, жақсы операция жақсы шықты, уайымдамаңыз, бәрі дұрыс деді. Содан 4 күн сол жерде жаттым. 9 күні сағат 11-дердің шамасы, 11-ге жетпейді ма, 10 жарым ба, 11-дің шамасында капелинцияда жатқам. Бұл кезде бізде киім жоқ, тыржалаңыз жатырмыз. Мен қасындағы жігіт менен бір күн бұрын ба қайтыс болып кетті, сол алып кетерден бір орыс жігіт жатқан, оның да аяғына тиген оқ. Содан есік тарс тарс ашылып қырын шуым болып кетті. Не болып жатыр екен деп едім. Бір кезде есікті ашып кірді де жаңағы айна арнайы жасақ, жаңағы СОБР деп жазылған ғой енді, сонда кіріп келді де маскада жаңағыдай каска, қолдарында автомат, створын несін заторын тартты да шық-шық тартты да автоматпен не деуге кетсе стрелять буду деп осылай қазап кезеп тұрды. Енді қайда қашам, мен өзім аяғым сынып жатқан адам, 5-ші дәрежеде жаттым. Сонымен бір кезде кабель бір арадан бір 5 минут өткен жоқ, екінші біреу кіріп келді де кіргеннен боқтап, аузына келгенін боқтанып, жаңағыдай сөйтіп, ей шал, курортта жатқандай жатырсың ғой деп балағаттап боқтап, сонымен келді де жаңағы системаны жұлып тастады да. Содан бір іншек сол жерде, бір таныс іншек кезіктіріп қалып, сол жерде істейді оны транзитте. Сонымен де төрт өлік балдағы келіп берген. Ана инстаграмда нелерде жүр ғой, фейсбукта, біз ана больницадан алып шыққанда бүйтіп сынып қалған, немен мен шыққан сол балдақпенен, темір балдақпенен ұра берді ғой жатқан жерінен. Ұра берді, ұра берді, в общем есімді жоғалтып қойып, бір есімді жисам, жаңағы есімді жиғызды ғой енді өздері, тұрдай боқтап неғып жатыр, уже аяқ уже сындырып жіберді қайталап. Содан орнынан тұр деп боқтап не қылды, орнынан тұрайын десем уже қарсым жаңағы ұрып соққаннан, енді ол сөздің ұяты жоқ, шынымды айтсам бұтыма зіне жіберіп қойыппын жаңағыдай, қатты ұрып тастаған соншамалықты. Сөйтіп ана да киімдерімді әкеліп маған қара пакетпен қойған ғой бұрынғы не, оны енді мына шалбардың жеңсенің бәрін кесіп, бәрін іш киім бәрін кесілген енді, ол аяқ операциядан кезде үстінде жаңағы футболкам, сол кейін осындай свитер болған и пальто болған. Свитерді кигізген жоқ, жаңағы футболкамды ки деді да үстімен пальтомды жап деді, жаптым. Сөйтіп екінші жаңағы кроваттағы простынин алды да жұлып алды да мынаны беліңе байла деді, соған байладым. Содан нені алып костюммен бүйтіп шығып келе жатырмын, артымнан ұрып соғып жаңағы шығып келе жатырмын есіктен, жаңағы сөйтіп лестницадан, 5-ші этаждан лестницамен түсіп келе жатырмын, жаңағы ұрып соғып. Бір кезде құладым баспалдақтан, оған бермей қойды, ары қарай өзің түс деп ұрып соғып, сонымен ары қарай ползат етіп біраз жер түстім, бірінші этажға дейін. Етпеттеп түстіңіз ғой? Иә. Тоқтамайды ма етпеттеп? Сонымен етпеттеп солай түсті, әрең дегенде түсіп, соны бірінші этажға түскеннен кейін жаңағы балдақты берді. Сон балдағыменен ол сынып қалған уже, әйтеуір амалдап сыртқа шықтым. Содан конвойдың машинасына мінгізді, әрең дегенде міндім әйтеуір. Сонымен ана балдағымды алып қойды қолымнан, оны лақтырып жіберді ғой, кейін көрдім ғой жаңағы неден, интернетте бар екен ғой, алып шыққаны біздің.
Сосын жаңағы ішке кіргеннен кейін енді ана пока алып шығып жатыр ғой, бәрін конвойға салып жатыр ғой. Ол машина толам, екі машинаны толтырам дегенше біздерді жаңағы кезектесіпке бұрады ғой. Боқтап, ұрып, соғып. Енді аямайды, тек қана осы бетің жауып алып отыра берсін осылай. Бетіңді аш дейді, ашасын ұрады, қайт бетің жабасын, басыңнан ұрып, соғып, соны не керек алып кетті. Сонымен кейін білдік қой, Сивасинас деген жатқан кезімізде. Жатқан кезімізде ол 3-4 күннен кейін барып білдік уже. Камерада жатқан кезде. Сонымен бірінші күн алып барды, подвалда жатырмыз. Бірінші бардық, барған кезде жаңағы конвой күтіп алды ол жақтан. Шыңғырып барады. Ауыздарына келген отта олардан не жатыр. Коридормен біраз жер бір не ползать жаңа еңбектеп жүріп бара жатырмын. Болмады, бір кезде уже шамағамады, ұрып соғып бытысын шығарып тастаған. Енді уже қол аяқтың бәрі енді жаңа ауырсынып жүре алмай келе жатырмын. Жүр дейді, жүре алмаймын, ұрады, соғады, тебеді. Сонымен өлтіріңдер, өлтірсеңдер өлтіріп тастаңдар дедім де жаттым бір кезде. Ал не істейсіңдер, ал уже даусым шықпай қалды. Ұрып соғады, бір кезде есімді тауып қалдым қайтып. Бір кезде біреу ұрып соғып қайтадан есімді жидырды бетімнен. Сонымен есімді жиып жармайын, жүрмейін дедім, өлтіріп тастаңдар дедім. Жұлшы өшіріп өлтіреміз дейді. Ей шал дейді, сен асықпа дейді өлімге дейді. Біз сені өлтіреміз, бірақ сені мучить етіп өлтіреміз дейді. Қинап өлтіреміз дейді. Бәрі қазақтың балдары қинап жатқан. Бір ішінде орысты басқа ұлт көрген жоқпын мен. Біздің 30 жылда не тәрбиелейді екен дедім мен сосын. Не тәрбиеледік біздің 30 жылдықта, 30 жылда. Қандай ұрпақ тәрбиеледік? Қазақты қазақ қинайтұғындай. Баяғы 86 мен кейін естігенім, осы 86 жылы оқиғада да орыстар қазақтарды мұншалықты қинамаған екен деп естідім мен. Сонымен не керек? Бір жігіт, бекарыс деген жігіт деген, оны кейін не қылдым. Өз аяғынан атылған, мен сүйреп, аға жүріңізші деп отырып алып сүйреп кетіп бара жатыр екен. Бауырым, мен үшін таяқ жемей ақ қойсал, бауырым кете берші деймін. Жоқ аға деп сүйреп кетіп бара жатыр. Өз жаралы ғой, өз жаралы, аяқтан тұрмадан атылғанда былай шығып кеткен оқ. Мені сүйреп келе жатыр. Онда больницадан операциясыз алып шығып кеткен. Сөйтіп аға маған жәрдем беріңізші, аяқпен бүйтіп жәрдем беріп, бір аяқпен жәрдем беріп қоямын енді. Ол сөйтіп біраз жер болды, болмады бір кезде. Жаңағы соборлардың жәрдем бермейді. Жаңағы ұрып соғып жатқандар. Бір кезде конвойдан бір екі жігіттің жаны ашыды ма білмеймін енді. Аға қолда келді деді. Екеуі екі қолын алды да сүйреп апарып, сол подвалдағы жаңағы бір бөлмеге апарып тастады. Сөйтіп жаңағы вниз руки так осылай деп жаңағы айқайлап жатырып қолдарын басына осылай жаттық төмен қарай полда жаңағы неде оны ұрып соғады, допросқа барады, қайтып келіп әкеліп тастайды, ұрып соғады, қайтадан допрос, жаңағыдай сұрақ жауапқа кетеді. Кім қару берді, қандай ұйымдасың? Мен өзім бұрыннан бес уақыт намаз оқитынмын Әбу Ханифа мазхабы бойынша. Енді бір сәләфи емеспін, басқа емес, әйтеуір осы мемлекетіміздің жаңағы несіменен осы мешіттерді Әбу Ханифа мазхабында осы жерде жамағатында бәрі біледі, таниды мені. Солай намаз оқып жүрген кішігірім сақалым болған. Сонымен сақалтай, вахабис айтатындар солай ғой енді. Қандай ұйымдасың, қанша адам өлтірдің, қару кім берді, мақсаттарың не, жаңағы солай ғой енді. Ешқандай ешнәрсе бүлікке қатысым жоқпыз, бір осылай мені митингке шыққанбыз, осындай жаңағы неге енді не қылып қалдық, бұл негізі халықтың барлығы мені митингке шыққан, бірақ бүлікшілердің жаңағы арандатушылардың несіменен халық алданып қалды деп жатсақ, кім ол бүлікшілер дейді, қайдан білейін енді. Болды ғой енді арандатушылар, өйткені халықтың барлығы бұлай жағдайға қалай түсіп қалды әйтпесем деймін ғой, біздер халық алданып қалды. Сонымен өзі енді былай дауысым былай шықпайды, дауысым әрең дегенде шығады, жаңағы сыбырлап дауыстап сөйле деп сұрады әйтеуір. Одан қайта барып тастайды. Жаңағы біреулер қиналғаннан жерге сиіп те жібереді, бұтына жіберіп жатқандар көп болды жаңағы. Өзі жаңағы неғын кезде ұрған соққан кезде сиіп те жібересің жаңағы.
Sonra kan sidiktin üstünde jattık. Ben de kança jatkanı bilmeyim, köp jattık. Biz dükkanı sol 11'de ketse ertengine tangertengge deyin solay dapırış jasadı o bizde. Tünde tünümen. Kündüz kündümen tünde tünümen dapırış jasadı. Qayta qayta suraq jawab alat. Aytıyor. Sonra kameraya gelip tastadı son gün. Sonra suraq jawab aldı. Ben suraq berdim endi jağda eminin ertengine. Jağda. Tergeuşimin dep ne qaldı aytıyor. Bolğan oqiyan aittim. Sütsem qaytalap suray beredi. Bir ikinci siyette qayttan gelip qanday boldu dep. Bılay soruyor, bırak soraktı bılaydan gidet, bılay alıp gidet de uşum sana sözden taydırdı. So, bir aytkan kaydına ermey, ne kıl, dep, jağa alayım. Men barı osu dedim ben, kosarım jok. Jağa, tokka, stol oturup tokka salgan gördüm, oğan jıla ne barma dep de aytık o bizden. Jok, dedik, barın kalay bor, solay aytamız dep. Kança sorak alsa, sonuçta adam alsa da. Бирөө 10 минут кеп отуруп кетсе, кайтып келет да, экинчи бирөө кирет. Осылай. Достор мен болсам, сөйлө деп жанында бирөө кеп урат. Жаз мен айтып отурдум, ал компьютерим жазып отурду. Кийин маган чыгарып берип окутту. Содан кийин барып кол койдум мен. Бирок мен айттым, мен мажбурлап ишкем кеткен, мажбурлап деп жазган экен да менде. Мен мажбурлап кеткен жок деп айттым. Мен жаңагы жарайт барсак, элимиз менен халкыбыз менен бирге болайк. Деп жаңағыдай Маңғыстауды қолдау мақсатында қымбатшылыққа қарсы деп сол жағдайменен шықтық қой енді ол. Енді елдің бәрі шыққаннан кейін қалай үй отырасың бір жағынан да. Енді жаңағыдай айтып жатқаннан кейін қанша дегенмен намыс бар ғой қазақ деген. Бірақ бір бүлікке ұрлық соқ ұрлап жаңағыдай тонау бір нәрсені бүлдіруге ондайға қатысқан жоқпын шынымен. Енді алла куә. Мен ол жасым 45-ке келген кезде балаша енді жүгіріп барып ананы қиратып мынаны қиратып жүргенімді емес қой, бірақ енді қойындар деп басып айтып солай не қамыз болмаса енді көп те уақыт болған жоқ қой. Енді ары кетсе бір 15 минут ары кетсе сонда 20 минуттай болған шығар ол жерде. Именно осы аяққан кеп ұрады ғой тағы да. Жатасың ғой, келеді деп тебеді осы аяқтан, а десе шыңғырып а деп көтересің ғой. Мына аяқ байланып жатыр ғой енді, осыдан келіп дубинкамен ұрады ғой. Одан аяғын көтеріп а деп жатсаң екінші рет ұрады, шок болып сен ұйықтап қаласың. Одан кейін келеді де қайтадан ұрып соғып жаңағы бетіне неғып тұрғызып алады. Енді өте қиын жағдай болды енді жерде. Енді көпшілігі жаңағыдай не қылып жатты ғой, соны жарақатың бар ау мынаны не қылмайды ау деп, ондай не жоқ, аяушылық жоқ. Тура сол жарақатты осы аяқты сол жерде сындырып тастады қайталап екінші жерден. Мына жерден атылған болса бұл жерде емес, екінші жерден, мына жерден сындырып тастады. Біздерді бір жарым сутка е тамақ бермейді, есу бермейді, жаттық. Соны камераға шығарды, камерада жаттық 11 бала. Ана жерден әйтеуір балалар су әкеліп береді, көбісі алмаймын әйтеуір, асындай ұрттап ауыз жібітіп. Сонымен келеді тағы орнынан тұра алмай жатсаң, ей сен не жатырсың, тұр орнынан дейді. Тұра алмай жатсаң келіп ұрады жаңағыдай. Келген кезде тік тұратын болыңдар деп. Өзің ауырып жатқанда қалай тік тұрасың, ол есікті ашып не қыламын деп тұрап тұрамын деп үлгере алмай қаласың. Соны бір жарым суткадан кейін 11 балаға бір бөлкен ән әкеліп тастады ғой. Шерхан деген жігіт, тағы Бауыржан Талғар деген жігіттер. Олардың аяқтары шіріді, кәдімгі менікі де шіріп жатты. Олар іріп кәдімгі қарайып кетті ғой. Соған дейін жатқызды ғой, перевязь жасамайды, жаңағы жалынасың перевязь жасап берші деп. Температура түсетесің жаңағы неген кезде. Температура түсетіп жатыр, мына аяқ гнать етіп іріңдеп жатыр, пожалуйста мынаны жаса десең нормальный у вас дейді. Сонымен жаңағы аспирин мен парацетамол беріп кетеді. Ыстығын көтерген кезде соны ішесің, жатасың, қайтып тұрасың, аяқ деген ісіп мынау іріңдеп кетті. 19-ында жаңағы мемлекеттен жаңағы больницалардан бөлінді ғой жаңағы врачтар. Солар келіп сол кезде мына жерді кесті, шыңғыртып тұрып. Мен айттым, обезболивающий салыңдаршы өтініш деп. Сөйтіп салып кесіп, ірің деген бұрқылады, қандырың деген шықты ғой масқара. Сөйтіп
тазалап, астын кесіп тазалап, үстін кесіп тазалады да, срочный госпитализация деді. Ата без нога станица деді. 19-нан 21 күні кешкісін, 21 күні жерде начальник СИЗО кірді ғой. Жағдайымды сұрап. Сөйтті де, чөз бардак, чөт тут воняет, не деп, не қылды ана шығады. Айтты мына жігіттер, мына ағаның аяғы сасып жатыр. Скоро мына ірің неге кетсе бітті ғой деді. Сөйтіп, сол жерде санчастағы нелер шақырды. Мынаны неге не алмайсыңдар? Госпитализация жасамайсыңдар осыңға дейін. У нас там места нету деп жаңағы не қылды сол жерде қыз. Білмеймін енді орыс па қандай ұлт екен, өте бір не қыз жасамайды жаңағы. 4 күн, 5 күнде бір жасайды. 3 күнде бір жасайды перевязканы. Жасады сен нормально у тебя дейді да не қылып жібереді. Тек қана арт жағын бүйтіп таңып бере салады да андай обезболивающий жасап береді. Болды кеттің. Соныменен жаңағы 21 күні сол жерден сразу неге алып келді. Так, неше бала келдік біз? 6-7 бала ма? Немен келдік конвойменен. 4-ші больницаға, екеуін алып кетті басқа больницаға. Я кеттім өлмеймін. Сөйтіп сол жерден кіріп, содан 21 күні мен рентгенге түсірдім, не анализ анау, мынау ПЦР тест бәрін тапсырып жатырмыз ғой. Бір кезде бір жігіт келді, жаңа менің алдымда кірген сіз бе едіңіз деді, жаңа қасындағы жігіттердің бірі. Я дедім, сіздің аяғыңыз кесе деген деді. Кімнен естідің деп едім, жаңа сізді кіріп, жаңағы не қылып рентген түсірді ғой деді. Сол кісі айтты, мына кісінің аяғы жарамай қалыпты уже деп, бірің деп, мынау неге қарайып кетті деп. Сен врачтарға да сөйтіп айтып жатқанын естіп қалдым деді, ана аяғын кесу керек деп. Сонымен не керек, жаңағыдай күніге екі адамнан операция жасап алып кетіп жатады. Сөйтіп менікін тек қана жаңа келеді да, консилиум врачтар келеді де қарайды да, келеді 4-5 врач консилиум деп. Сонымен қайтып кетеді, өздерінше жаңа не қылса болса береді. Әйтеуір сонымен алаңғалаумен 26-сы күні келді, тоже консилиум деп келген. Сол жерде Константин Георгиевич деген бір мықты врач екен. Сол кісі жаңағыдай қарады да, не қарады да, шешті мистерға сөйтіп мен алды да. Все, приготовьтесь, завтра к операции деді, к часу деді. Сөйтіп қасындағы кісі, қазақ жаңағы жігіт, врач жігіт, аппарат будете ставить деді. Да, деді, аппарат не осталось деді, закажите, чтобы до завтра обеда готовы было деді. Сөйтіп Аллаға шүкір деп, ішімнен дұға жасап отырған, көзімен жасап, жылап жібердім жаңағыдай. Аяққа қалатын болды ғой деп. Алдында мойындап жатқам жарайды енді. Алланың қалауымен солай болатын болса, аяқ кесілсе де, жан аман қалғанына шүкір деп. Сонымен ертеңіне операция жасап, аппарат қойып берді де, 2 сағат операция жасады. Сонменен операция жақсы шықты деді. Содан 31 күні сағат 5:30-да ма бізді алып кетті қайтадан СИЗОға. СИЗОға барып санчастыға түстім. Негізі сол күні шығаратын болған мен павильон атаған. Барғаннан кейін бірақ мен қалдырды. Қалған біздің қасымызда 2 жігіт шықты 31 күні кешкісін. Сөйтіп ертеңіне сағат 11-лердің кезінде келіпті, есікті ашты, фамилиямызды атады. Жаңалық жігіттер деді, қуаныңдар деді, особое жизнь деді, жүйелеріңе қайтасыңдар деді. Сонымен үйге қайттық. 2 айға санкция берді ғой бізде, 11-де, 14-де сот болды январдың. Осындай бір кішкентай ғана жаңа не ғой енді. Сол жерде енді соттың олай өтетін біз неған жоқпыз. Сот дегенде телевизордан көріп жүрміз ғой, бірақ баяғыда да бір болған, бір сотта барғам, қатысқан, бірақ мондай сотты бірінші рет көрдім. Мен осылай отырдым. Осы сіздер осы қарама қарсы тұр осылай отырды, бір сот екенде ойлаған жоқпын. Кәдімгі осындай гражданский кейін барлығы. Мен қасымда адвокат. Осылай отырдық.
Осындай осындай бүгін сонда осындай пәленше пәленше ісінің қаралуы болса сот нені ашық деп жариялаймын. Осындай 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 деп жаңағы нені ол пәленше пәленше прокурор пәленше пәленше тергеуші осындай деді. Мен әйтеуір олар үш адам, бер жақта біз екі адам отырдық. Сонымен ешқандай дәлелсіз, ешқандай бір несіз бізге 272-нің екінші тармағын 272-ші баптың екінші тармағы менен осындай осындай айыптау несіменен пәленше пәленшеге іс қозғалып отыр деп не қылды. Мен айттым, сонымен бір кезде солай не қылды да бір кезде прокурорға сөз кезек прокурорға деді. Прокурор осындай осындай деп жаңағы не бірдеңелер айтты деп болды. Жаңағыдай үш жылдан жеті жылға дейін ба сегіз жылға дейін ба жаңағы не деп соның осындай әлі істің жалғасуымен осындай не қылады деп не қылды тергеу әлі жалғасады деп сөйтіп адвокат сөйтіп айтты. Осындай бір үйдің асыраушысы үш бірдей кішкентай қызы бар екен, отбасылы квартира тұрады, сол ешқайда қашпайды, үй қамағына жіберуіңізді өтінемін деді. Оны қанағаттандырмады, сөйтті де сотты жабық деп жариялаймыз. Осы Қазақстан конституцияның бабын осындай осындай бабымен осындай деп нені ары қарай сотты несін өзін оқыды да қаулы 11-ші қаңтардан бастап бекітілсін деп екі айға санкция деп не қылды. Содан мені біздер енді үй қамағына жіберді ғой енді содан жаңағы прокуратураға бір рет шақырды допросқа өткенде сұрақ жауапқа. Бірақ адвокатпен бардым сонымен одан кейін енді сол больницаға барып перевязка жасап солай не қылып жатырмыз. Енді 28-інде айдың осы 28-інде операцияға дайындап жатыр. 4-ші больницаға барып өткенде врачтармен жолығып келген. 28-інде операция жасайды дейді екінші рет. Әлі осы қанша жүремін бүгін десем бір жылға дейін деп отыр ғой. Минимум бір жыл жүресіз дейді. Бірақ төрт айтты маған врач: «Аға, вы без ногу не останетесь, но для того, что этого надо делать 4-5 раза, жаңағы 4-5 рет операция жасау керек» деді. Аяқ жаңағыдай қалпына келу үшін, өйткені сүйек шашылып қалған деді. Әр ай сайын соны корректировать жинап тұрамыз деді. Сонымен сол міне қазір үйдеміз, жатамыз, перевязкаға барып келеміз, қайтып үйге келіп жатамыз. Шығарды да неден санчастан жаңағы общий камера бар ғой, жаңағы не қылатын жерге, сол жерге әкеліп кіргізді. Кейін сол жерге прокурор бір кезде есік ашылды, сөйтіп прокурормен бірге көрді келді. Біздер осындай осындай жаңағы жаңағы не дейді аманат деген комиссия содамыз деді. Сіздер бүгін жаңағы үй қамағына не алып шығып жатырмыз осындай осындай деп сонымен олар шығып кетті. Оның артынша содан кейін бізді алып шықты ғой. Сол шыққан кезімізде сыртта күтіп алды ол кісілер. Сонымен үйлеріңізге жеткізіп салайық, көліктеріңіз бар ма деп не қылды. Сонымен барып антикорға жаңағы жалып жазамын, өйткені бізді адами құқығымызды таптап балағаттап ұрып соғып жасап қойған операцияны сындырып сәл болмаса аяқсыз қалуға дейін барды ғой. Енді алланың қолымен аяқ қалды ғой, енді бәрі жақсы. Бірақ дегенмен де сол осы үндемей жата берсек бізді кім қорғайды? Сол жаңағы осылай интервью беру арқылы содан кейін жаңағыдай жазатын жерлерге антикор дей ма тағы сондай жерлерге жазып өз құқығымызды қорғауымыз керек болып тұр. Енді ол тек қана адвокатқа сеніп отыра берсек тағы болмайтын сияқты ғой. Өз құқығымызды өзіміз қорғап жаңағы баратын жердің бәріне бару керек болып тұр, жазатын жерлерге жазу керек болып тұр. Өйтпесек біздің мына статья өте ауыр статья екен ғой. Бұл да жаңағыдай мен кеше естігенім жаңағы үш жылдан жеті жылға дейін деп не қылып тұр ғой 272-нің екінші жасты. Негізінде бұда бізде шектеу жоқ екен.
может одандарга сол жиберетин жаңагыдай мойнуңа илип ары карай 10 жылга дейинге дейин бас бостандыгынан айырып жиберүүгө укугу бар экен. 272 экинчи часты сондай деп эстим. Мен энди ал заңды толук билмейм, бирок эстиген. Ок мынадан тийген арт жагынан мынадан чыккан ок мына жактан. Каз жара кишерейди дейди го, жон дээ осындай катты үлкен жара эт дейди го. Ок тийген жак жагы эти бузулуп кетет деген го. Мынау каз мына жерден булай жара үлкен. Энди сол операция жасаганда мынандай мына ириңдеп турган нелердин списоктарын алып мынаны кайтадан сүйөктөрүн жыйнап соны башка жактан тесип өткөзөт экен го. Энди мынаны кайтып чечпейт экен го операция жасаганда сол сүйөктөрдү курайт экен да кайтадан ичиндегини. Снигсин апарабыз. Сол биринчи мынадан атканда мынадан сынган, кийин ана жакта жаткан кезимизде урган кезде мынадан урганда сүйөк мынадан сол мына сынып турган сүйөк арап шашырап кетет экен урганан кийин. Сол экинчисине осыдан урганда шашырап калган экен, сонун ошол жердеги сүйөктөр прям былай кыйрап тур энди. Снигси бар.